Осы заң жобасының қабылдануы мен аты жолы Бишімбаевсының қатар келуі әртүрлі пікірлер туғызды. Салқаға саққана жеңіл зиян келтірген және ұрып соққан баптар бойынша жаза осы әрекеттердің бәрі криминализацияланғандығын атап өткіміз келеді. Бірде бір норма отбасыдан баланы айыру немесе ата-ананың құқығынан айыру мәселесі мүлдем қарастырылған жоқ. Бүгін бір қыңыр әңгіме айтылып жатыр. Я бір қысыр мәселеге біз көңіл қарап жатырмыз. Жатыр? Неге қарсы соған жауап беріңізші? Өйткені бұл менің ойымша бір кішігірім топтың патриархалды озбырлығы, кішігірім топтың әлде де мойындағысы келмейтіндігі, біз мойындауымыз қажет. Кейбір отбасыларда отағасы әйел. Яғни қылмыстық іс қозғалады. Осыған қарсы сондықтан да, ата-аналарымыз енді баланы мүлдем ұрмауға, баланы басқа да жұдырық алып жұмсау, қол жұмсаудан басқа да тәрбиенің көздерін іздеу керек. Соттың шешімі шыққанға дейін агрессор үйден кетеді. Үйде жәбірленуші мен балалар қалады. Армысыздар, бұл Абай Лайф YouTube арнасы. Мен Абай Сейфулла. Әр апта сайын абайлаңыз жаңалықтар шығарылымдарын көруді ұмытпаңыз. Аптаны бізбен бірге қорытындылаңыз. Ал арнамызға қосылмаған болсаңыз, қазір жазылып қосылып қойыңыз, біз сұхбаттар легін жалғастырамыз. Әрқашан қоғамдағы талқыға түскен тақырыптарды қозғауға тырысамыз. Сол үшін бүгін студиямызға қонаққа парламент мәжілісінің депутаты Жұлдыз Досбергенқызы Сүлейменованы шақырдық. Саламатсыздар. Жұлдыз Досбергенқызы, қош келдіңіз. Рахмет. Енді биыл екінші рет өзіңізбен кездесіп отырмыз. Оған себеп те жоқ емес. Жақында ғана Сенат тұрмыстық зорлық-зомбылық туралы, егер де нақтырақ айтсақ, әйелдердің құқықтары мен балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету заң жобасын мақұлдады. Енді президентінің қол қоюына жіберіліп жатыр. Өзіңіз осы заң жобасының бастамашысыз, жетекшілік еттіңіз осы заң жобасына мәжілісте. Қазір енді талқы күшейді осы заң жобасына байланысты. Қарсылық дейміз бе, түсінбеушілік дейміз бе? Осындай бір қайшылықтар өте көп қоғамда. Енді өзіңіз құжаттағы заңнамаға әкелетін негізгі өзгерістерді атап өтсеңіз, әрі қарай мен басқа сұрақтарымды қоярмын. Рахмет, иә. Негізі бұл заңды бастамашылдық еткен мәжілістің депутаттары, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлының жалпы заң мен тәртіп қағидатын орнықтыру және қоғамдағы кез келген құқық бұзушылыққа жазаны қатаңдату тапсырмасының аясында әзірленді. Шын айту керек, біз былтыр 8-ші шақырылым болып сайлауға өтіп, жаңағыдай парламенттік көпшілік партиясы болып парламентке 8-ші шақырылым болып келген кезде осы сәуір айында біз өзіміз әзірлеуді бастағанбыз. Бұл 4 депутат: Аймағамбетов Асхат, Бисембаев Елнұр, Испаева Дания және мен. Біз төртеуміз осы заңды бастамашылдық еттік. Бұл заң қазір көпшілік айтып жатыр, отбасылық зорлық-зомбылық заңы деп. Жоқ, мен қайтадан нақтылап айтқым келеді. Бұл заң әйелдердің құқықтарын қорғау және балалардың қауіпсіздігін сақтауға бағытталған Қазақстан Республикасындағы кейбір заңнамалық нормативті актілерге түзетулер мен жаңағы толықтырулар енгізу туралы заңдары, сонымен қатар әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне бір қатар өзгерістер енгізілді. Соның аясында осылай аталады және бұл тек қана әйел мен баланың құқығын қорғау емес, жалпы осы құқықтар бұзылған кез келген азамат, оның ішінде ер азаматтардың да жалпы мүдделерін қорғауға бағытталғандығын астын сызып тұрып айтқым келеді. Енді заңның қабылдануы 28 ақпанда мәжілісте қабылданды. Өзіңізге белгілі, біз заң ұзақ талқыланды. Біз сәуірден бастап әзірледік. Жаздың күнінде де күштік органдармен қайта-қайта бірқатар нормалар бойынша ойларымызды ортаға салдық. Қыркүйекте мемлекет басшысы бірлескен палаталардың отырысында баланың қауіпсіздігіне қайта қарау туралы тапсырма берді. Зорлық-зомбылыққа байланысты жазаны қатаңдату туралы жолдауында да айтты. Соған байланысты қыркүйекте біз Әділет министрлігі жанындағы ведомство аралық комиссияның отырысы болады. Сол отырысында да біраз талқыланды. Кейін қараша айында бізде қоғамда резонансты оқиға болды. Сол резонансты оқиғадан кейін мемлекет басшысы аталған оқиғаны өзінің бақылауына алды. Барлық күштік органдарды қайтадан шақырды. Депутаттар тарапынан мен депутаттық сауал жолдадым. Осы заңды қайтадан оң қорытындылармен үкіметке, Сенат мәжіліске жолдаңыздар деген. Содан кейін осы қаңтар айында барлық жаңағы
қоғамның ұсыныстары бар, сарапшылардың ұсыныстары бар, заңгерлердің ұсыныстары бар. Сол ұсыныстардың негізінде әзірленген нормалар мәжіліс депутаттарымен оң қорытындысын алып, мәжіліске қаңтар айында енгізілді. Ақпанда біз жұмыс топтарын өткіздік. Жұмыс топтары өте қызу болды, өте тартысты болды. Бұл заң ашық негізінде талқыланды. Процедуралық тұрғыдан заң таныстырылғаннан кейін комитеттердің де талқысына түседі. Мен шынымды айтсам, бұған дейін бірнеше заң мен комитеттерге барып жүрмін мәжілісте, бірақ осы заңмен мен мысалы 3 сағаттап бір комитетте мысалы 3 сағаттық талқылаулар болғандығын атап өткім келеді. Бұл нені көрсетеді? Бұл қоғамда бұл мәселеге қатысты жалпы проблемалардың пісіп жетілгендігі және соған қатысты шешімдерге байланысты енді біраз ашық талқылау болғандығын атап өткім келеді. Енді заңды 5 бағытта қарай аламыз. Бірінші, бұл қоғамдағы барлық құқық бұзушылыққа байланысты тәртіп жаза қатаңдатылады. 2017 жылдан бері бізде ұрып-соғу баптары және денсаулыққа қасақана жеңіл зиян келтіру баптары әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне енгізілген болатын. Сәйкесінше жазада сол әкімшілік құқық бұзушылық кодекспен реттелді. Мысалы, денсаулыққа қасақана жеңіл зиян келтірген үшін 15 айлық есептік көрсеткіш түріндегі айыппұл немесе 15 тәулікке қамақ қалатын. Ұрып-соғу бабында да 10 есептік көрсеткіш айыппұл 10 тәулікке қамаққа алатын. Өзіңізге белгілі, осы соңғы 6 жылда негізі балалар мен әйелдерге байланысты тұрмыстық зорлық-зомбылық 3 есеге өсті. Сәйкесінше бұл екі бапты криминализациялау туралы қоғам көптеген заңгерлер, сарапшылар көтерді. Сондықтан бірінші кезекте бізде қылмыстық кодексқа денсаулыққа қасақана жеңіл зиян келтіру бабы енгізіліп отыр. Екінші ұрып-соғу бабы қылмыстық кодексқа енгізіліп отыр. Сәйкесінше денсаулыққа қасақана жеңіл зиян келтірген және ұрып-соққан баптар бойынша жаза осы іс-әрекеттердің бәрі криминализацияланғандығын атап өткіміз келеді. Бұдан бөлек бізде азаптау 600 сағатқа дейін қоғамдық жұмысқа тартылады, немесе 3 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Сонымен қатар денсаулыққа орташа зиян келтірген, денсаулыққа ауыр зиян келтірілген баптардағы жаза күшейтілді. Бұл нені көрсетеді? Бұл жалпы азаматтарымызға мына заң мен тәртіп алдындағы әділдік принципін орнату үшін осы мәселе қажет болды. Екінші бағыт бұл суицидке итермелеген үшін, немесе суицидті насихаттаған үшін қылмыстық кодексқа жаңа екі құрамда екі бап енгізіліп отыр. 5 жылдан 9 жылға дейін бас бостандығынан айыру суицидке итермелеген үшін, ал суицидті насихаттаған үшін 200 айлық есептік көрсеткіш айыппұл салу. Бұл бұған дейін болмаған, бірақ бүгінгі таңда TikTok-та, ашсақта, басқа да әлеуметтік желілерде және бұған дейін Синий кит секілді бізде балалардың арасында сондай бір челлендж болды, солардың бәрін тоқтату үшін бұл идеологиялық тұрғыдан өте қажет деп білеміз. Үшінші бағыт бұл педофилия. Педофилияға ұшыраған, педофилиялық қылмыс жасаған, сонымен қатар сәбилерді өлтірген азаматтарға өмір бақи бас бостандығынан айыру жазасы кесілетін болады. Бізге әлеуметтік желіде көп азаматтар айтты, бұларды өлтіру керек, бұлдар хайуандар деп. Бірақ біздің еліміздегі ең жоғары жаза өмір бақи бас бостандығынан айыру. Сондықтан да аталған баптар хирургиялық кастрацияға байланысты бап ұсыныстар да болды депутаттар тарапынан. Бұл үлкен талқыға түскен, бірақ бүгінгі таңда ең ауыр жаза бұл өмір бақи бас бостандығынан айыру. Келесі бағыт бұл балалардың қауіпсіздігін сақтауға бағытталады. Бұл жерде бізде жабық интернаттық ұйымдар бар, бұл жерде жетім балалар тұрады. Сонымен қатар туғаннан мүгедектікке ұшыраған балалар бар. Ол балалар бізде арнайы медициналық әлеуметтік орталықтарда өмір сүреді. Сол жабық мекемелерді қазіргі таңдағы тексеріс қандай? Алдын ала жоспар құрылады, прокуратураның шешімімен кем дегенде 3 күннің ішінде барып тексереді. Ал 3 күн ішінде барлық дұрыс емес келеңсіз заттарды өздері жөндеп, жаңағыдай ешқандай айғақ қалдырмайтын мәселелер бар. Тексеріп барғаннан кейін ештеңке таппайды, соңында ол ешқандай нәтижесіз болады. Бірақ дегенмен біздің елімізде былтырғы жылы күзде орын алған резонансты оқиғалар бар, балаларға байланысты, жабық мекемелерге байланысты. Сондықтан біз ескертусіз мемлекеттік бақылау, яғни нысанына байланысты меншігіне қарамастан ескертусіз тексеру механизмін енгіздік. Келесі үлкен бағыт ол бізде, мысалы, жаздың күні балалар лагері мемлекеттен қомақты қаражатпен тендер ұтып алып, мысалы, моншаларда балалардың лагерін жасаған және ол жерде балалардың өміріне, денсаулығына қауіп төнген факторлар бар. Ендігі кезекте бізде
балалардың сауықтыру білім беру объектілері, яғни жазғы лагерлер, енді просто бізде жазғы лагерь деген атаудан кетеміз деп шештік қой. Сол білім беру сауықтыру орталықтарында міндетті лицензия болатын болады, және балалардың арнаулы медициналық әлеуметтік орталықтарда арнайы жаңағы міндетті лицензияға жататын болады. Осы нормалар енгізілді. Сонымен қатар бала құқықтары жөніндегі уәкіл Динара Закиеваның ұсынысымен де бірқатар балалардың қауіпсіздігіне арналған нормалар енгізілді. Ол 111 контакт центр заңдастырылды. Сонымен қатар отбасын қолдау орталықтары құрылатын болады. Және өңірлерде бала құқықтары жөніндегі уәкілдің жалпы тағайындауы, олардың алдағы уақыттағы жұмысын кеңейтуге байланысты нақты нормалар депутаттар тарапынан, үкімет тарапынан ұсыныспен енгізіліп қолдау тапты. Негізгі қысқаша айтқанда осы. Иә, енді ішіндегі негізгілерін біз тарқатайық кішкене. Қоғамда осы заң жобасының қабылдануы мен Атышулы Бишімбаевсының қатар келуі әртүрлі пікірлер туғызды. Тұрмыстық зорлық-зомбылыққа жаппай төзбеушілік пайда болды, ол түсінікті, ол да Бишімбаев ісіне тікелей байланысты болды. Дегенмен осы соттың айналасындағы резонансты қолданып, заңды қазір оңтайлы сәтті пайдаланып өткізіп жібермекші, ішінде қоғам қолдамайтын нормалар да бар деген әңгімелер шығып жатыр. Бұл енді ешқандай бұған негіз бар ма? Өзіңіз не ойлайсыз осы туралы? Бұл негіз жалпы негізсіз, және бұл бір қарағанда конспирологиялық деген бір пайым деп ойлаймын, және бұл қате пайым. Біріншіден Бишімбаевтың, яғни кезінде коррупциямен түрмеге отырып, кейін жаңағы амнистияға ұшыраған шенеуніктің өзінің әйелін өлтірді деген мәселе әрине үлкен резонансты тудырды. Ешбір азамат, ешбір адам әйелді аяусыз ұрып өлтіруге хақысы жоқ. Ол негізгі аксиома, иә, былай қарағанда. Бірақ дегенмен бұл жердегі мәселеге тоқталатын болсақ, мен Бишімбаевтың ісімен ешқандай байланыстырғым келмейді. Бұл бір ғана сәйкестік деп ойлаймын. Неге? Өткен мемлекет басшысы 2019 жылдан бастап, егер қарайтын болсаңыз, тек қана жолдауларында 6 мәрте отбасылық зорлық-зомбылықты, тұрмыстық зорлық-зомбылыққа байланысты жазаны күшейтуге қатысты бағдарламалық ұсыныстарын айтқан бұл бір. Бұған дейін ұлттық құрылтайға дейін бізде қоғамдық сенім ұлттық кеңесі жұмыс жасады. Соның аясында да белгілі заңгерлер осы әйелдің құқығын қорғап жүрген құқық қорғаушылардың тарапынан да бірқатар ұсыныстар айтылған мемлекет басшысына, және ұлттық құрылтайдың аясында да осы әйелдердің құқықтары мен балалардың қауіпсіздігін сақтауға байланысты да ұсыныстар айтылған. Сондықтан да менің ойымша қоғам пісіп жетілді, қоғамның тарапынан бұл мәселе қолдау тауып жатыр. Шын айту керек, кейбір түсініспеушілік болып, жаңа отбасыдан баланы айырат деген желеумен кейбір деструктивті пікірлер әлеуметтік желіде айтылып жатыр, бірақ біз бұны қайта-қайта айтып жатырмыз. Кеше сенаттың да қабырғасында, оның алдында мәжілістің да қабырғасында бұндай норма мүлдем қарастырылмағандығын, және бұл мүлдем шындыққа жанаспайтын жалған ақпарат екендігін айттық. Балалардың қауіпсіздігін сақтау және әйелдердің құқығын қорғау туралы мына заңдарда бірде бір норма, отбасыдан баланы айыру немесе ата-ананың құқығынан айыру мәселесі мүлдем қарастырылған жоқ, және бұл нормалар ешқандай енгізілген жоқ. Сондықтан да бұған себеп жоқ деп ойлаймын, және бұл негізсіз пайым деп атап өткім келеді. Егер заңдарды қарайтын болсаңыздар, 2011 жылы неке және отбасы кодексі қабылданды. 2011 жылдан бастап аталған неке және отбасы туралы кодекстің 75-ші бабынан 82-ші бабқа дейін ата-ананың құқығынан айыру және баланың денсаулығына, өміріне қауіп төнген жағдайда жалпы отбасынан айыру нормалары енгізілген, және ол нормалар бүгінгі таңдағы қолданыстағы заңнамадағы нормалар. Бірақ өзіңіз көріп отырсыз, сол нормалар 14 жылдан астам болса да ешкім барып біреудің баласын айырып жатқан жоқ. Ешкім барып ата-ананың құқығынан айырып жатқан жоқ. Оны айыру үшін үлкен негіздеме қажет. Оның ішінде 5 негіздеме бар, және үлкен тізілім бар. Сол тізілімнің ішінде ата-ана маскүнемдікке салынса, нашақорлыққа салынса, лудоманияға салынса, ата-ана құқығын орындамаса, баланы бірнеше мәрте қауіпсіздікте қалдыратын болса, қауіпті жағдайда қалдыратын болса, баланың білім алуына, денсаулығына қарамаған жағдай болса, онда комиссия құрылады. Комиссия мектептен бастап құрылады, және аудан деңгейінде құрылады. Опека ұйымдары бар, соның барлығымен бұл үлкен процесс, процедураның негізінде ғана айыру мүмкіндігі бар, және ол қолданыстағы заңнама. Біздің бүгінгі талқыланған, қабылданған заңдардың ішінде бірде бір норма жоқ.
Екеуінде неке және отбасы кодексімен осы заңнаманың ұқсастығы және сіздер толықтырған жері осы ата-ананың баламен қатынасы бойынша дәл қай жері? Біз неке және отбасы кодексінің екінші бабына 9-ші, 10-ші жаңа тармақшалар енгіздік. Нақты 9-ші тармақша бұл неке және отбасы институты. Бұл жерде енді жалпы құндылықтардың негізінде ғана енгізілді. Неге? Өйткені ата-аналар одағы және басқа азаматтар тарапынан деструктивті бізде пікірлер айтылды. Яғни бұл заңды қабылдайтын болсақ, біз өзіміздің ұлттық құндылықтарымызға қайшы келетін нормаларды енгіземіз. Бұл мүлдем олай емес. Мысалы, біз енгізген неке және отбасы кодексінің екінші бабы 9-ші, 10-ші тармақшасы. 9-ші тармақша қалай аталады? 9-ші тармақша неке және отбасы институтын, әке болуды, ана және бала институтын нығайтуды, соған негізделген отбасылық құндылықтарды сақтау, нығайту, ілгерілету деп жазылған. Соны сол енгізіліп отыр. 10-ші тармақша баланың тәрбиесіне байланысты нақты айтылып тұр. Қазақстан Республикасының конституциясына, Қазақстан Республикасының басқа да заңдарына қайшы келмейтін жалпы адамзаттық, мәдени, дәстүрлі, отбасылық құндылықтардың құрмет рухында балаларды тәрбиелеу. Бұл нормалар не үшін енгізіп отырмыз? Біздің бәріміз ата-анамыз. Мен өзім білім саласында ұзақ жылдар еңбек еттім. Тәрбие саласына қатысты мен методологпын деп айтсам да болады. Осының негізінде әрине бізде жаһандану тенденциялары ақпараттың, ғаламданудың күшіне кәдімгі қарсы тұратын ұлттық иммунитет керек. Ұлттық иммунитет дегеніміз ол өзіміздің отбасылық дәстүрлі құндылықтар. Сондықтан да біз осы жолы бірінші рет заңда нақты жазып көрсетіп отырмыз. Практикада қалай болады, жаздыңыз жарайды? Ол қандай, қалай жұмыс істейді? Үлкенге құрмет, кішіге үзет, адал адам, адал еңбек, адал табыс деген қазіргі таңда мемлекет басшысының ұлттық құрылтайда айтқан үлкен концептуалды бағдарламалары бар ғой. Сол бағдарламалардың негізінде бала бақшадан мектеп, колледж, университеттер деңгейінде осылардың барлығы тәрбие методологиясы мен білімнің аясында біртұтас жүзеге асырылатын болады. Бұл енді оқу ағарту министрлігінің құзыретіндегі мәселе. Екі министрліктің де вице-министрлер жұмыс тобының мүшелері болды. Олар қазір осы заңның аясында өзінің нормативті актілерін жасайтын болады. Сол нормативті актілердің аясында олар қазір біртұтас тәрбие бағдарламасының жоспарын жасап енгізеді. Сондықтан да бұл енді үлкен процесс. Әрине біз бір ғана заңмен бүкіл мәселені шешеміз деп айтсақ, енді ол былай қарағанда артық қой. Сондықтан да нақты келетін болсақ, әрине заңда біз норманы енгізіп отырмыз, бірақ осы норма бұған дейін болған жоқ. Бұл норма ақпараттық тұрғыдан да, білім мазмұны тұрғысынан да, жалпы мына идеология тұрғысынан да, тәрбие саясат тұрғысынан да үлкен негіз болады. Құндылықтарды насихаттауға сабақтың барысында, сабақтан тыс уақытта, мектепте, мектептен тыс уақытта, жалпы қоғамда. Сондықтан да бұл менің ойымша үлкен біздің жақсы қоғам қолдаған нормалардың бірі. Егер қоғам жаңағы айтқан деструктивті пікір иелері біздің заңды ашып оқитын болса, олар керісінше заңды қабылдап қолдауға сондай бір мұрындық болатын еді. Өйткені қоғамға қайшы келетін бірде бір ұғым жоқ. Енді тек мұндай бір ұйымдар емес, қарсы топтар ғана емес, адамдар да бар ғой. Неге мұндай себеп? Қоғам әлде мұндай заң жобаларына дайын емес па? Азаматтар бұл өзгерістерден, осы заң жобасынан қандай да бір зиян көруі мүмкін бе? Енді адам бекерден бекер қарсы болмайды ғой. Оған бір негіз болады. Қарсы болмайды дегенде мен өзім былай ойлаймын. Заңның авторы ретінде, жұмыс тобының жетекшісі ретінде, қаншама топтарға барып осы түсіндірме жұмыстарын жүргізген азамат ретінде және әйел парламентарий ретінде мен былай ойлаймын. Әрине заңның кейбір нормалары талас тудыруы мүмкін, мәдени тұрғыдан, мүмкін тарихи стереотиптік тұрғыдан, мүмкін дәстүрлі стереотиптік тұрғыдан, бірақ біз 21-ші ғасырда өмір сүріп жатырмыз. Тіпті біз 18-ші ғасырдағы тарихи фактілерді алатын болсақ, мысалы, жоңғарларға қарсы шапқан кезде, енді жоңғарлар Аңырақай шайқасынан кейін бізді басып алуға өздерінің елшілерін жіберді дейді. Хабаршыларын жіберді дейді. Сол кезде бізде 300-дің басы қосылып, осы жоңғарларға қалай тойтарыс береміз деп талқыға жиналды дейді. Сол кезде барлық 300-дің басы қосылған батыр мен биінің алдына шығып, тек қана Қабанбай сөйлеген. Өткен оған дейінгі бай оғландардың барлығы бәлкім ақша береміз, бәлкім алтын береміз, бәлкім құдандасамыз, бәлкім жібектей кілемдерімізбен қарсы аламыз деген ұсыныстар айтқан. Бірақ тек қана Қабанбай айтқан, мен қызымды күн қылу үшін, ұлымды құл қылу үшін емес, мен қасыққаным тамға қалғанша сол жерге күресемін және осыған қарсы жауға шабамын. Кім маған ересіндер, еріндер? А соның қасында Қабанбайды қолдаған кім? Қабанбайды қолдаған оның әйелі, жары.
Яғни бізде менің ойымша осы фактор, әйел мен ер азаматтың теңдігі факторы біздің көшпелі дала демократиясының негізі. Біз шығыс халқы ретінде, немесе басқа халықтардан біздің ерекшелігіміз, бізде көшпелі демократия болды. Біздің әйелдеріміз де атқа қонып, билікке араласты, және осы ұлан-ғайыр территорияны қорғап алу кезінде де өздерінің жауапкершілігін сезінді, және бұл негізгі фактор. 19-шы ғасырдың басында отаршылдық саясаттан, 18-шы ғасырдың аяғында отаршылдық саясат басталған кезде біз қамал салынғанын білеміз, біз бекінсіз салынғанын білеміз, бірақ сонымен қатар біздің елімізге көптеген экспедициялар келді. Бұл экспедициялар біздің мәдени, тарихи, тұрмыстық дүниетанымымызды, болмысымызды зерттеді. Ол туралы қазіргі таңда көрші мемлекеттің архивінде бәрі сақтаулы. Менің ойымша үлкен біз тарихи танымымызды қайтадан жазатын отаршылдық, пост-отаршылдық кезеңге аяқ басып келеміз. Менің ойымша деколонизациядан кейінгі кезеңдегі зерттеулерде жалпы көшпелі демократиядағы әйелдің ролі, ананың роліне байланысты менің ойымша үлкен зерттеулер туындайды деп ойлаймын. Мен бұған неге нақты айтып отырмын? Мен қазір қоғамның бір ойын былай бұрғым келеді. Неге біздің тарихта Бопай ханымдар болды, біздің тарихта Айғаным ханымдар болды, біздің тарихта мысалы Әлия мен Мәншүктің батырлығы ол сол кездегі жаңағыдай екінші дүниежүзілік соғысқа тұра шапқан батырлық емес, ол генмен бұрыннан біздің әжелеріміздің тұла бойындағы бар батырлық, бұл көшпелі демократияның батырлығы. Енді 19-шы ғасырда бізде отаршылдық езгі жалпы біздің укладты өзгертті, біздің бүкіл тарихи сананы сындыруға тырысты. Оның ішінде аумақтық, жаңа территориалдық әкімшілік ең алғашқы реформа енгізілді. Менің өзім ойлаймын, сол 19-шы ғасырдан бастап бізде әйел мен ер азаматтың теңдігіне байланысты, дала демократиясына байланысты, мына хандық билік кеткеннен кейін, болыстық билік келгеннен кейін осындай бір өзгерістер болды. Егер алаш зиялылары шын мәнінде олар енді өте көп нәрсені жақсы білген, Түркістанды тұран деп таныған, біздің жеріміздің тарихын, саяси, мәдени болжамы керемет 100 жылды алдына болжанған азаматтар ретінде олар неге әйелдің теңдігін өзінің партияларына жазды? Неге олар әмеңгерлікке қарсы болды? Неге олар өздері сол әйелдің біліміне қатысты, әйелдің экономикалық мүмкіндіктеріне байланысты қалам тербеді? Неге олар әйелдің қасіретті тағдыры туралы алғашқы романдарын сол әйелдің тақырыбына арнады? Неге олар әйелдің қасіретті тағдырын дзю арқылы қазақтың болашағы дзюлетті деген ойларды айтты? Яғни біз осы жерден іздестіруіміз қажет. Я, бүгін бір қыңыр әңгіме айтылып жатыр. Я, бір қысыр мәселеге біз көңіл қалып жатырмыз. Кім айтып жатыр? Неге қарсы? Соған жауап беріңіз. Я, өйткені бұл менің ойымша бір кішігірім топтың патриархалды озбырлығы, кішігірім топтың әлде де мойындағысы келмейтіндігі, бірақ шын мәнінде де-факто қандай? Ол топтардың ұстанымы қандай? Тәуелсіздік алғаннан кейінгі кезеңде елдің экономикасын, отбасының экономикасын кім сақтап қалды? Әйелдер сақтап қалды. Түсінікті ғой, ол топтардың ұстанымы қандай? Жоқ, 6 ай, 9 ай мен ойымды бітіргім келіп тұр. 6 ай, 9 ай айлық алмаған кезде бүкіл жұмысын тастап, базарға барып, отбасын сақтауға кім жауапкершілік алды? Аналарымыз алды, әжелеріміз алды, шешелеріміз алды, күндіз-түні жұмыс жасады. Қазіргінің өзінде қалай? Қазіргінің өзінде ер азамат айлық алса келіп кімге береді? Әйеліне береді. Егер ол жаздың күні бір жаққа барып демалуды кіммен ақылдасады? Әйелмен ақылдасады. Балаларын оқуға түсуін кіммен ақылдасады? Әйелмен ақылдасады. Де-факто бізде қазір әйелмен ер азаматтың теңдігі бар. Біз енді де-юра соны айтып жатырмыз, бірақ одан ешкім кенже қалмайды, ешкімнің құқығы тапталмайды. Ер азаматтарымыздың, біз енді өзіміздің тарихымызда, өзіміздің пайымызда ер азаматты төрге қойып сыйлаған азамат біз ғой, біз сол күйінде қаламыз. Бұл жерде бір қорқыныш бар сияқты, бірақ бұл ескі стереотиптердің қорқынышты. Бұл ескі мәдени дәстүрлердің белгілі бір қорқынышы деп ойлаймын. Бірақ шын айту керек, мен осы заңды жазған азамат ретінде маған көптеген ер азаматтар хабарласты. Өздері қыздарын мәпелеп өсіріп, ұзатқаннан кейін абьюзерлер мен агрессорлардың тепкісінде қалған, сол қыздарының жасын естіп, өздері күнделікті не істерін білмейді, бірақ соған заңды қатаңдатуды қолдайтын мен қаншама қасіретті әкелердің тағдырын естідім. Сондықтан да менің ойымша, я, бір аз топ бар шығар, бірақ дегенмен бұл заңды қолдайтын топ, ол көпшілік. Сіз қазір әлеуметтік желіні қараңыз, заңгерлерді тыңдаңыз, тіпті қаншама подкаст шықты. Қаншама подкастта әйелді, яғни ұрып соғуға болмайтындығы туралы айтылып жатыр. Енді мен әрі қарай тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты келейін. Жалпы
Қоғамдағы қылмысқа адам өлімінен бұрын тұрмыстағы адамның өлімі өте көп. Неге? Өткен тұрмыстағы адамның өлімі, адамның осындай несі, ол бірінші латентті басталады және ол эскалацияға келеді. Басында ұрып соғуы мүмкін, жанжалға түсуі мүмкін, кикілжін болуы мүмкін, қоқан-лоққы болуы мүмкін, бірақ ол жүйелі тоқтамайтын болса, онда оның түбі өлімге келеді. Және ол тек қана әйелдердің өлімі емес, басқа азаматтардың да өліміне келеді. Сондықтан қоғамдағы 155 мемлекет өзінің жазасын қатаңдатқан. Әлемде әрбір үшінші әйел отбасылық зорлық-зомбылық көрген және бұл статистика. Сондықтан да менің ойымша біз шын қауіпсіз ел болғымыз келсе, шын балаларымыз травмадан, стресстен, қорқыныштан ада бір дұрыс салауатты ұрпақ өссін десек, онда біз тұрмыстық зорлық-зомбылыққа бәріміз қарсы тұруымыз қажет. Бұл тек қана тұрмыстағы зорлық-зомбылық емес. Мысалы, осыдан 2,5 ай бұрын Қарағандыдағы жедел жәрдемнің жүргізушісінің соққыға көрдік. Біз ешқашан әлімжеттікке жол бермеуіміз қажет. Біз тұрмыстағы зорлық-зомбылықты, үйдегі әлімжеттікті оны шеше алмасақ, онда біз әскердегі әлімжеттікті шеше алмаймыз. Сондықтан бұның барлығы бір-бірімен сабақтасқан, бір-бірімен байланысқан мәселелер. Біз осыған мән беруіміз қажет. Я пікірлер айтылды, я кейбір заң нормаларына байланыс талас болды, я бізге айтылды, отағасы туралы заң жазайық деді. Бірақ бүгінгі таңда бізде 49-дан астам жалпы асыраушысынан айырылған әйелдер бар. Және сол әйелде 49 мың отбасында әйелдер отағасы болып есептеледі. Мен осыдан 3 жыл бұрын әлеуметтік кодекс басталған кезде жазғам. Ажырасқан әйелдер, жалғыз басты әйелдердің тағдыры туралы, олардың құқықтық мәртебесі туралы үкіметке хат жазғам. Сонда үкіметтен маған хат келген. Біз дәстүрлі мәдени құндылықтарымызға бұл сай келмейді. Біз тек қана толық отбасыны ғана мойындаймыз. Толық емес отбасы деген бізде ұғым бар, бірақ оны заңдастырмаймыз деген бізде сондай жауап келген. А менің ойымша ол дұрыс емес. Бұл проблема қазіргі мына біздің әйелдердің құқықтары мен баланың қауіпсіздігі туралы заң жобасы басқа үлкен-үлкен концептуалды мәселелердің бетін ашады. Я біз отағасы туралы заң жазғымыз келсе, оған жазуымыз қажет, онда бізде 49 мың асыраушысынан айырылған отбасылар бар екендігін. Сонымен қатар бізде қаншама мың ажырасқандар бар, е? Оның статистикасы мүлде жоқ. Сіз мемлекеттік органға хат жазсаңыз, бізде ажырасқандар қанша? Жалғыз басты әйелдер қанша, жалғыз басты әкелер қанша, ол туралы статистика берілмейді. Яғни біз отағасы туралы заң жазғымыз келсе, онда біз мойындауымыз қажет. Кейбір отбасыларда отағасы әйел. Яғни біз онда отағасы ретінде әйелдің сол бір отбасын балаларын шырылдатпай, өзі жұмыс жасап бірнеше жерде баласын адам қылам деп, аяқтандырамын деп бүкіл жерде жүрген әйелдерімізді де жазуымыз қажеттігін мойындайтын уақыт келген сияқты. Я бұл көптеген проблемалардың бетін ашты деп ойлаймын. Я сұрақтар қойылды. Сұрақтарға өте пайымды, терең менің ойымша аргументті жауаптар да берілді. Біздің дәстүрлі құндылықтарымызға сай, біздің отбасы құндылықтарымызға сай, біздің жалпы бүгінгі таңдағы мәдени факторларымызға сай. Бірақ дегенмен осы заңнан кейін маған қазір толық емес отбасылар, ажырасқан отбасылардың құқықтық мәртебесі, жалғыз басты аналар, жалғыз басты әкелер, асыраушысынан айырылған контингент, сонымен қатар мүгедектігі бар бала өсіріп отырған отбасылар бар. Әдетте осындай мүгедектігі бар бала дүниеге келгеннен кейін ол жерде отағасы отбасын тастап кеткен факторлар өте көп. Және ол жерде жаңа мүгедектігі бар баланы асырап отырған жалғыз басты әйелдер. Олардың құқықтық мәртебесін әлде де қорғауымыз қажет. Сондықтан да мен өзім былай ойлаймын. Шын көз ашық, шын құқықтық тұрғыдан білікті, білімді, осы елдің жанашытын, қазақтың болашағын ойлайтын азаматтар бұл заңды толыққанды қолдады. Я сұрақтары болды, сұраққа толыққан жауап алды. Бір айдан астам мәжілісте қаралды, бір айдан астам сенатта қаралды. Сенаттағы мәжілістегі ер азаматтардың өзі қайта-қайта жіті бүкіл норманы сүзектен өткізді, сол жерден көрді, өздерінің көзі жетті, басым көпшілікпен қолдады. Енді бұл сіздің пікіріңіз, дегенмен де қоғамда әлі түсініспеушілік, түсінбестік болмағаннан кейін әртүрлі сұрақтар туындап жатыр. Сіз маған әлі жауап берген жоқсыз, Жұлдыз ханым, қанша аргумент келтіргеніңізбен. Мұнда жасырын нормалар бар деп айтады, бірақ оны ешкім нақты көрсетіп бере алмай жатыр. Мүмкін сіз нақты аргументпен жоққа шығаратын шығарсыз. Енді менің танысқаным бойынша енді зорлық-зомбылықтың әр түрі болады ғой. Психологиялық зорлық-зомбылық, сексуалдық зорлық-зомбылық, экономикалық зорлық-зомбылық,
күш көрсету деген сияқты. Міне, осылардың қайсысы болған кезде ата-ананы, нан баланы алу және оқшаулау мәселелері тиісті уәкілетті органдармен қарастырылуы мүмкін? Қандай жағдайда? Сіз шатастырып отырсыз ұғымдарды. Мүмкін мен шатастырып отырмын. Міне, мен түсінбедім. Бұл екеуі де біздің заңда қарастырылмаған нормалар. Неге? Тұрмыстық зорлық-зомбылықтың профилактикасы деген 2009 жылы қабылданған заң бар. Ол заңда жаңа сіз айтып отырған ұғымдар аппаратында сол сіз айтып отырған 4 зорлық-зомбылық заңдастырылған. Бұл күш көрсету, екінші психологиялық, бірінші физикалық, яғни күш көрсету, екінші психологиялық, үшінші жыныстық, төртінші экономикалық. Сол жерде бөлек-бөлек көрсетілген. Күш көрсету бұл яғни ұрып соғу, сол жерде денсаулыққа қасақана жеңіл зиян келтіру, сонымен қатар жалпы сондай бір зардаптарға алып келетін кикілжін деп көрсетіледі. Психологиялық ол ұрып соғу емес, бірақ дегенмен күнделікті газлайтинг арқылы азаматтарға сондай бір ұрыс кесінің аясында кемсіту, сол стресске алып келу, соның барлығын көрсетеді. Үшінші бұл жыныстық зорлық-зомбылық. Сонымен қатар төртінші бұл жаңағыда экономикалық, яғни қаражат жағынан қысу, қаражатты мүлдем бермеу, экономикалық төмендету, осының барлығы 2009 жылғы тұрмыстық зорлық-зомбылықтың профилактикасы деп аталатын заңда қарастырылған. Біз бұған біз кірген жоқпыз, біз бұны талқылаған жоқпыз. Бұл ұғымдар мына нормаларда қарастырған жоқпыз. Бұл бір анықтама берілмеген бұл жерде, иә. Екінші жаңа сіз айтып отырған баланың құқығынан, ата-ананы баланың құқығынан айыру мәселесі. Уақытша оқшаулау немесе әртүрлі емдеуі мүмкін. Бұл 2011 жылы қабылданған неке және отбасы туралы кодексте. Біз неке туралы, отбасы туралы кодекстің ең негізгі екінші бабына құндылықтар, принциптерге біз кірдік. Ол жерде мен жаңа сізге айттым, екінші бабының 9-10 тармақшасына байланысты. Сонымен қатар неке және отбасы кодексінде біз нені енгіздік? Біз отбасын қолдау орталықтарының қызметін енгіздік. Мен енді соған келе жатырмын. Бұл заң тек қана жазаны қатаңдатып қоймайды. Бұл заң жалпы алдын алу, болдырмау, сонымен қатар мына психологиялық көмекке жүгіну мәселесін қолжетімді етеді. Қазіргі таңда бізде 68-ден астам кризистік орталықтар бар. Ол кризистік орталықтарға әйелдер ұрып соққан жағдайға тап болса, сол орталықтарға барады, сол орталықтарда уақытша тұрады. Және ол орталықтар ірі мегаполистерде, және ірі облыс орталықтарында. Енді біз өзіміздің заңымызда отбасын қолдау орталықтары деп енгіздік. Бұл коммуналды мемлекеттік мекеме ретінде формасында тіркелетін болады. Бұл негізі жергілікті әкімдіктердің құзыретінде болады, және бұл аудан орталықтарында ашылады. Ал енді бұған кім барады? Яғни, енді бұл жерде тек қана біз ұрып соққанға барғанын қалаған жоқпыз, біз енді бұны кең ауқымда қарастырдық. Некеге тұрғанға дейінгі жастарға бұл жерде бүкіл проблемалық сұрақтар, отбасының экономикалық жағдайы, құқықтық мәселелер туралы тренингтер өткізіледі. Яғни некеге дейін, некесін қиғанға дейін, некені тіркегенге дейін бұл жерде нақты тренингтер өткізеді. Енді сіз өзіңіз білесіз ғой, 3 жыл, 5 жыл, 7 жылда кез келген отбасы мен кез келген некеде кризистік жағдайлар болады. Ол жағдайлар адамның физиологиясына, отбасын бірге тұрған кездегі ортақ мәселелер шеше алмауына, немесе басқа да факторларға байланысты. Бұл әлемдегі зерттеулер. Осы 3 жыл, 5 жыл, 7 жылда егер отбасы қандай да бір кризистік жағдайға тап болған кезде, осы отбасын қолдау орталықтарына келеді. Отбасын қолдау орталықтары 4 бағытта жұмыс жасайды. Олар психологиялық көмек береді. Олар әлеуметтік қызметкерлер негізінде осы қиын жағдайға тап болған азаматтармен жұмыс жасайды. Ол жерде ішкі істер департаментінің азаматтары, құқық қорғаушы органдардың азаматтары жалпы құқық қорғау тұрғысынан қарастырады. Заңгерлер де ол жерде нақты заң аясында қарастырады. Және бізде мына еңбек және халықты қорғау департаменттері бар ғой. Әлеуметтік жағдайда қиын жағдайға тап болған азаматтардың мемлекеттен қандай әлеуметтік төлемдер алатындығы бойынша осы бағытта үлкен жұмыстар қарастырылады. Міне, осы мәселе қарастырылып отыр. Енді мен түсінбеймін, қандай жасырын нормалар? Ешқандай жасырын нормалар жоқ. Енді жасырын нормалар деген кезде ұрып соғу мен ұрып соғу, енді көпшілігі қарсы болған, мысалы ата-аналар одағы, олар енді түсініп тұр ғой. Балаларды ата-анасынан айыру мәселесі бұл бүгінгі заңнамада бар.
және ол барлығы жаппай бұқаралық сипатта емес екендігін түсініп тұр. Неке және отбасы туралы кодекстің, сіз өзіңіз ашып көріңіз, неке және отбасы кодексін 75-ші бабын ашсаңыз, 75-ші бапта 5 бағыт тұр. Яғни маскүнемдікке салған, баланың тәрбиесіне дұрыс қарамаған, сосын нашақорлыққа салған, баланы сабаққа жібермеген, денсаулығына зиян келтірген. Тіпті бізде, мысалы, баласы тамақ бермеген ата-аналар кездеседі. Бірақ осы 5 бағыттың тек қана біреуімен ғана ата-ананың құқығынан айырылмайды. Мына 5 бағыт ол бір тұтас, бір-бірімен сабақтасқан бағыттар. Комиссия құрған кезде комиссия осы 5 бағытты тұтас қарастырады. Егер 5 бағыттың барлығы қамтылғандай сондай үлкен проблема болса, баланың шын мәнінде өміріне, денсаулығына шын мәнінде зиян келетіндігі дәлелденсе, және ол жерде дәлелдену үшін комиссияда прокуратураның мамандары болады, білім саласының мамандары болады, опека саласының мамандары болады. Соның барлығы үлкен шешім шығарады. Сондықтан да бұл біздің заңмен мүлдем қарастырылған жоқ. Бұл бүгінгі таңда қолданыстағы бар нормалар. Мен бұны тек қана халыққа жетімді болу үшін айтып тұрмын. Сондықтан да бұл қолданыстағы бар нормалар. Бұл нормалармен қазір жаппай бәрін... Неге ол нормалар жұмыс істеген жоқ онда? Жоқ, жұмыс жасап жатыр. Бірақ жұмыс жасап жатыр. Бірақ оның бәрін қарайды, егжей-тегжейлі қарайды. Сіз мемлекет біреудің баласын алып кетуге мүдделі емес. Конституцияның 27-ші бабына сәйкес баланы тәрбиелеу бұл ата-ананың міндеті және ата-ананың жауапкершілігі. Сол баптың 3-ші тармағы егер зейнеткерлікке шыққан ата-ананы бағу, оны асырау ол баланың міндеті деп көрсетіліп тұр. Сондықтан да бұл былай қарағанда бұрыннан заңнамада келе жатқан нормалар. Просто құқықтық сауаттылықты арттыру үшін мен айтып отырмын. Біздің заңда бұл мәселе мүлдем қарастырылған жоқ. Ең басынан бұл нормалар енгізілген жоқ және бұл сәйкесінше талқыланған жоқ. Енді ұрып соғу мен денсаулыққа қасақана жеңіл зиян келтіруге тоқталсақ, Мен былай сұрайыншы, мысал үшін енді әке шеше баланы тәрбиелеу үшін кейгезде қол көтереді, ол видеоға да түсіп қалады, кейде енді камера жоқ жерде видеоға түспейді, мысал үшін әкесі баласын сабауы мүмкін, енді көп азаматтардың басына өткен шығар. Осы белгілі болса, бұл қылмыстық кодекспен қарастырыла ма? Енді егер сіз бірінші оқылымда талқылауды қарайтын болсаңыз, бұл сұрақты маған бірнеше депутат қойды. Оның ішінде... Бұл да денсаулыққа зиян келтірді ғой, әртүрлі дегенде. Депутат Гүлдара Алданышқызы да қойды. Менің жеке позициям атана баласын нормалды. Жоқ, егер ұрса... Бірақ енді баласын тәрбие мақсатында бір өссін, өнсін, дұрыс емес, келеңсіз деп, әкенің сұсы, ананың сесі деп сондай бір қол көтеретін болса, оны ара жігіне ажырату керек. Жоқ, ара жігіне қалай ажыратасыз, ол денсаулыққа зиян келтіру ғой, яғни. Прокуратура бойынша. Енді егер ол денсаулыққа шын мәнінде жеңіл зиян келтіретін болса, ол осы ұрып соғу бабына тап болады. Яғни қылмыстық іс қозғалады. Осыған қарсы ғой. Сондықтан да ата-аналарымыз енді баланы мүлдем ұрмауға, баланы басқа да жұдырық алып жұмсау, қол жұмсаудан басқа да тәрбиенің көздерін іздеу керек. Менің ойым осы. Бізде талқыланған сұрақ, егер бала ұрып соғы тап болса, татуластыруды болдырмау керек па, болдыру керек па деген сұрақ болды. Бұл жерде... Бала құқықтар жөніндегі уәкіл, егер баланы ата-анасы ұрса, жалпы басқа біреу ұратын болса, оны татуластыруға болмайды деген үзілді кесілді принципте болды. Ата-анасы мен басқа біреу жалпы балаға күш көрсетсе, ұрып соқса, онда татуластыруға жол бермеу керек деген үзілді кесілді позицияда болды. Біз жұмыс тобының мүшелері бір рет соттың аясында татуласуға жол беру керек деген позицияны қолдадық және осыны біз заңға енгіздік. Ұрып соғу бабында бұны әрине сот, сонымен қатар прокуратура өз шешеді. Сөзсіз бе, ол шапалақпен жаңағыда құйрығынан тартып жіберу, сонымен қатар кәдімгі жауыздықпен, асқан қатыгездікпен ұру, менің ойымша ол екі нәрсе. Бірақ дегенмен балаға қол жұмсаудан, балаға жұдырық көрсетуден, соған жүгіруден біз уже кетуіміз қажет қоғам болып. Бүгінгі заң нормалар соны насихаттайды, соған алып келеді. Мысалы, мұғалім ұрса балаға қол жұмсаса, мұғалімге қылмыстық кодексте бұрыннан қолданыстағы норма бар ғой. Ол бұрыннан бар, ол кеңес одағы кезінен бар. Неге жұмыс істеген жоқ? Жұмыс істеп жатыр. Бәріміз мұғалімнен таяқ жедік қой. Онда айтпағансыз ғой. Енді қараңыз, осы жерде мұғалімнен оқушы таяқ жеуі мүмкін, ата-анадан бала таяқ жеуі мүмкін.
Бұл жағдайды, мысалы үшін, егер де полицияға шағымданбаса, бұған дейін полиция кіріп келе алмаушы еді ғой, біреудің отбасына, біреудің шаңырағына, иә? Жалпы адамның шекарасына ешкім өте алмайды. Бұл конституция солай. Ал енді осы жағдайда қазір полиция ескертусіз кіріп келе ала ма, егер көршінің айтуы бойынша? Иә, бұл біздің заңмен емес, бұл 2022 жылы қабылданған норма. Бұл жерде отбасылық зорлық-зомбылық болып жатқан айғақтар болса, видео айғақтар болса, сонымен қатар көршілердің сондай айғақтар болса, онда жәбірленуші тарапы өзі өтініш жазбай-ақ қазіргі таңда сотта істері қаралады. Сонда татуласа алмайды, иә? Негізі сотта жоқ, сотта бір рет қана татуласуға мүмкіндік беріледі. Бірақ бұрынғыдай қайта-қайта татуласу болды ғой. Бір жылға дейін мүмкіндік берілмейді, және екінші, үшінші қайтара татуласуға мүмкіндік берілмейді. Бұрында қалай еді? Ері әйелін ұрады, сосын тума-тустары келіп татуластырады, соның негізінде қайта-қайта ұрады, қайта-қайта татуласады. Бірақ соңында, мен көптеген кейстерді оқыдым, Ішкі істер министрлігінің сводкасымен, соңында қайта-қайта татуласқан отбасылар соңында өлімге алып келген. Ондай факторлар өте көп. Сондықтан менің ойымша, бұл нормалар қазір барлықтары, енді баласын ұратын азаматтар қорқуы мүмкін, бірақ олар енді түсінеді. Олар өте көп қой. Олар неге оны өте көп деп ойлайсың? Мен өте көп деп ойламаймын. Менің ойымша баласын мәпелеп өсіріп, дұрыс бағыт-бағытта тәрбие беріп жүрген, ең соңғы жинаған тергенін баласына білімге жұмсап жүрген ата-аналарды көп деп білемін. Я, бізде кішігірім топ бар. Кішігірім емес, Жұлдыз ханым, сіз енді Қазақстан деген баланы ұрып соғуға жол беріп қоюға болмайды. Жақсы, жаңағы бірінші татуласу, екінші татуласу бойынша мен нақтылап кетейінші, жарайды. Бірінші шағымнан кейін полиция кіріп келуі мүмкін, иә? Балаға немесе әйелдің таяқ жеуі деп айта берейінші, жалпы жұртқа түсінікті болу үшін. Біріншіден әйелі немесе баласы өзара татуласты. Дәл сол оқиға екінші рет қайталанған кезде отбасында, ол кезде полиция ешқандай татуласусыз, ешқандай шағымсыз алып кетеді ғой. Сұрағыңыз өте өзекті, орынды. Бұл жерде біз алып кетіп апарып квалификация қойып іс қозғап сотқа өткізеді. Егер қазір агрессор жәбірленушіге күш көрсетсе, кикілжін туса, соның аясында ұрып-соғу баптарына тап болса, және денсаулыққа қасақана жеңіл зиян келтіретін болса, онда оның квалификациясы мен оның жазасы қалай болады? Бұл қылмыстық құқық бұзушылық болып саналады. Әкімшілік емес. Яғни азаматтың мойнында осы жаза қылмыстық құқық бұзушылық рет, қылмыстық іс емес. Сіз түсініңіз. Бірінші қылмыстық құқық бұзушылық, сосын барып қылмыстық іс болады. Біз қылмыстық іс емес, қылмыстық құқық бұзушылық деп көрсетіп тұрмыз. Сәйкесінше жаза қылмыстық құқық бұзушылық ретінде қарастырылады. Және ол соншама тіркеуде болмайды. Осында түсіну керек. Түсініп тұрсыз ғой? Қалай тіркеуде болмайды? Ол енді үлкен статистикасында болуы мүмкін, бірақ ол қылмыс жасаған адам деген өзінің статистикасында болмайды. Сіз қазір Ішкі істер министрлігі өкілімен сұрайтын болсаңыз, енді дегенмен бізде азаматтарымыз ертең мемлекеттік қызметке баратын болады. Не, ол өмір бойы оның ол өмір бақи сол қылмыс жасады деп таңба болып қалмас үшін біз қылмыстық құқық бұзушылық деп белгілеп отырмыз квалификациясында. Қылмыстық құқық бұзушылық болғандықтан ол оның досьесінде қылмыс ретінде қалмайды. Соны түсінулеріңіз қажет. Ең негізгі мәселе осы. Бүгінгі таңда ол осылай болады. Егер соттың шешімімен тараптар бір рет жаңағыдай татуласатын болса, онда олар екінші, үшінші мәртеге татуласуға жол берілмейді. Ол бүгінгі таңда қолданыстағы заңнама. Енді сіздің айтып отырған мәселеңізге байланысты, біз қандай шешім қабылдадық? Соттың шешімі шыққанға дейін агрессор үйден кетеді. Үйде жәбірленуші мен балалар қалады. Агрессор өзінің қаражатына, өзінің туысқандарына барып тұруына болады, немесе өзінің қаражатына әлеуметтік объектіге барып паналай алады. Енді сот шықса, соттың шешімімен, мысалы, агрессор жәбірленушіге 3 айдан 1 жылға дейін қасына мүлдем жақындамауға, үшінші тарап арқылы мүлдем байланысқа түспеуге, әлеуметтік желі немесе смартфондар арқылы мүлдем хабарласуға тыйым салынатын норманы енгізіп отырмыз. Неге? Өткені қандай жағдайда? Егер агрессор жәбірленушіге агрессорлық танытты,
Енді оны сот шын мәнінде мүлдем қасына жақындамасын деп танитын болса, онда 3 жылдан 1 жылға, 3 айдан 1 жылға дейін қасына мүлдем жақындамауға, хабарласуға, жаңағыдай байланысқа түспеуге тыйым салынатын норма болады. Бұл да қылмыстық кодексқа енгізіліп отыр. Мысалы, күні кеше біз бір Салтанат есімді қыздың 11 жыл бұрынғы, 11 жыл бірге тұрып ажырасып кеткен экс-күйеуінің далада ұрып соққандығын көрдік. Бәріміз қоғам болып көрдік. Артынан қалмайтын жігіттер болады ғой, ажырасқаннан кейін. Яғни ол дұрыс емес. Оған нақты соттан сондай шешім болады. Бұған дейін бізде бұның механизмі болған жоқ, біз бұл механизмді қылмыстық кодексқа енгізіп отырмыз. Осылай отағасының немесе егер әйел ұрса әйелінің отбасынан оқшаулануы, белгілі бір уақытқа отбасының бөлінуі, менің ойымша дәл қазір қоғамда отбасы институтын бұзып жатырсыздар, күйеуі мен әйелін екіге бөліп осындай бір құндылықтарды жойып жатырсыздар деген қарсылық осындай бір нормаларға келген сияқты, өзіңіз солай ойламайсыз ба? Менің ойымша, бұндай нормаларды сіз өзіңіз аузына салып беріп тұрсыз ғой қоғамның дәл қазір. Бірақ бұл жерде басқа нәрсені қарау керек. Жоқ, логика болғанмен біз басқа нәрсеге қарауымыз керек. Мен қарсы емеспін, енді қоғамның айтып жатырмын. Бірақ мен осындай ер азаматтардың жалпы қоғамның оларға айтарыңыз. Бұндай дискриминациялық пайымдарына жалпы шын айтсам иммунитетім қалыптасты деп ойлаймын. Сондықтан да маған бұл как-то қалыпты жағдай, бұндай сұрақ қойылуы, бұл сұрақтың қойылуы да қалыпты жағдай қойылсын. Бірақ біз бір нәрсеге, бір статистикаға көңіл бөлуіміз қажет. 2023 жылдың 11 айының ресми статистикасы. Бұл ресми статистикасы. Күніге ішкі істер департаменттеріне 300-ден астам тұрмыстық зорлық-зомбылық және құқық бұзушылық туралы шағымдар келіп түскен. Күніге 300-ден астам. Егер оны 365 күнге көбейтетін болсақ, онда ол үлкен статистика шығады. Бірақ дегенмен әкімшілік құқық бұзушылықтың істері тіркелген шағымдардың саны 53 мың. Яғни 53 мың азамат агрессор жәбірленушіге ұрып соққан, немесе жәбірленушіге денсаулығына қасақана жеңіл зиян келтірген. Өйткені қазіргі таңдағы бапта бұл әкімшілік құқық бұзушылық бабында. Енді 819 қылмыстық іс ашылған. Яғни 819, енді шын айтқанда беті қайтпайтын қылмысқа барған деген сөз. Бұл нені көрсетеді? Кез келген тұрмыстағы жай ғана қарапайым газлайтинг жаңағыдай кикілжіннің барлығы түбінде әкімшілік құқық бұзушылық қалып келеді. Немесе ол қылмыс қалып келеді. Біз осыны көңіл бөлмейміз. Бүгінгі таңдағы бұл заңсызда қаншама отбасында ойран болып жатыр. Қаншама отбасында жаңағы статистика әйелдің, яғни жәбірленушінің тағдырына сондай қасіретті жағдайларға әкеліп жатыр. Ол отбасында балалар бар. Балалардың психологиялық жағдайы туралы ешкім ойланып жатқан жоқ. Сондықтан да бүгінгі таңда сол отбасын ойлайтын азаматтар, біз мүлдем ойран салуға бармайтын жолдарды қарастыруымыз қажет. Біз бұған қайтып келмейтін нүкте ретінде сондай ойға келуіміз қажет. Жаңа мен ойым бөлініп жатыр. Менің ойымша негізі бұл отбасын жаңағыдай ойрандататын емес, керісінше отбасын енді алдағы уақытта жұдырық алып жүгірмейтін, жалпы түсінуге бірін-бірін қолдауға алып келетін нормалар бар деп ойлаймын. Мына отбасын қолдау орталықтарына барып жұмыс жасап жүгінуге мүмкіндігі болады аудандық жерде. Сол жерден көмек алуға мүмкіндік болады. Психологиялық көмек қолжетімді болады. Сондықтан да менің ойымша агрессорлар енді өздері қоғамға қайтып келу үшін психологиялық көмекке жүгінетін болады. Және психологиялық көмектің мына жерде енді біліктілігіне байланысты, профессионалдығына байланысты мәселе туындайды. Тағы бір үлкен мәселе тұрмыстық зорлық-зомбылық жаңа отбасындағы ұрып-соғу. Егер ол жүйелі қайталанатын болса, латентті басталады. Сен шайды дұрыс қоймадың, сен мен әкешіме дұрыс қарамадың. Сен анаған былай қарап қойдың, ол латентті басталады. Ол жүйелі жалғаса беретін болса, ол эскалациясы өлім болады. Кез келген отбасын жаңа қорғау туралы сөз айтып жүрген азаматтар бүгінгі таңда көптеген зерттеулерді, қазіргі таңда ішкі істер сводкасындағы барлық жаңағы кейстерді ашып оқу керек, соны көру керек. Қаншама кредитке, миллиондап кредитке кредит алып, үлкен-үлкен заңғара шайханалар мен тойханаларда той жасаған азаматтардың отбасы 5-10 жылда не болғандығын көру керек. Біз қайтадан отбасы құндылығын сақтайтын болсақ, жалпы мәдени дәстүрлі құндылықтарымызға қайтадан қарауымыз қажет. Менің ойымша бұл заң, жалпы жаңағы бағанағы қараша айында орын алған резонансты кейс, бізде
қайтып келмейтін нүкте бар екендігін. Яғни, отбасылық зорлық-зомбылыққа қайтып келмейтін нүкте бар екендігін, біз оны ешқашан қайталамауымыз қажет деген, менің ойымша сондай бір пайымға келеді қоғам. Әңгіме бір стереотиптерді жою жайында болып тұр ғой. Енді мынадай бір көпшілікке таныс ұғыммен сұрай салайыншы. Яғни, қайтып келмейтін нүкте дегеніміз, біз ыдыс-аяқ сылдырламай тұрмайды деген ұғымды түбірімен жою мақсатын көздеп отырмыз ба? Солай емес пе? Егер қатынды бастан, баланы жастан деген ұғымнан кетуіміз керек. Қатынды бастан, баланы жастан, ыдыс-аяқ сылдырламай тұрмайды. Тағы не? Отағасы деген ұғымды. Жоқ, менің ойымша отағасы деген ұғымды. Жоқ, отағасы деген ұғымды сіз былай қарастырып отырсыз ғой. Отағасы деген бұл жерде ер адамға ғана қатысты болмауы тиіс. Отағасы деген сөзді кең ұғымда. Құқықты әйел де, еркек те алуы керек деген ұғымдар. Яғни, осы бір ұғымдарды түбірімен жою. Енді енді мысалы қараңызшы, отбасында дұрыс неге отбасында мысалы әкесі қайтыс болып кетті. Әкесі қайтыс болып кетті, үйінде жалғыз ғана анасы. Ол қазір толық отбасы емес, асыраушысынан айырылған отбасы. Бірақ енді сол отбасындағы отағасы жауапкершілікті алады. Отағасы анасы ғой. Егер біз ол жерде отағасы деп әкесін қарайтын болсақ, біз сол жерде өсіп келе жатқан балаларды дискриминация жасаймыз ғой. Түсінесіз бе? Мәселе сонда ғой. Дұрыс қой, иә. Бірақ ана сөздің өзі отағасы деген от ағасы деп ерадан. Ал енді сіз айтыңызшы, жер ана, табиғат ана, ана тілі. Мен бағана сізге айттым ғой, жалпы біз 19-шы ғасырдағы. Мен енді алдымен әкеп отырған, яғни азаматтар біздегі қоғамдағы ұлттық қандай да бір бояуларды алып тастайды деген қарсылығы осы ғой деген менде, бірақ бұның түпкі мақсаты зорлық-зомбылықты жою екенін мен түсініп отырмын. Азаматтардың қарсылығының неге туындап жатқанын мен қазір ойланып біліп осыған келіп отырған жайым. Ал тұрмыстық зорлық-зомбылық, әйел балаға қол жұмсауға сіздің және біздің қарсы екенімізге мен ешқандай шәк келтірмеймін оған. Біз Ақбілектегі өткен сұхбатта айтқанбыз оны, Қорғансыздың күніндегі кейіпкерлердің өмірінен біз бас тартуымыз қажет. Қазақтың қызы төрде отырды ма үйінде? Ол бір отбасыға барып, босағаны аттап, ақ орамалды басына салды ма? Онда ол сол жердің тең құқылы сол отбасының нақты мүшесі екендігін көрсететін заң. Болды, бұл ешкімнің жаңағы мүддесін, ешкімнің құқығын таптамайды. Керісінше, отбасы құндылықтарын сонау дәстүрлі келе жатқан, дәстүрлі көшпелі мәдениеттегі отбасы құндылықтарын жаңғыртуға, нығайтуға, сақтауға бағытталады. Енді осы заң жақсы, президент қол қояды деп сенейік, қайтарып жібермейді деп. Енді президенттің заңды қайтарып жіберуге құқығы бар ғой, өзі қарастырғаннан кейін. Дегенмен осы заң қабылданғаннан кейін қандай тәуекелдерге алып келуі мүмкін? Ол тәуекелдерге сіз жауапкершілік ала аласыз ба? Менің ойымша мемлекет басшысы, мен сізге айттым, 2019 жылдан бастап барлық өзінің бағдарламалық құжаттарында, жолдауларында, сонымен қатар ұлттық сенім кеңесі, ұлттық құрылтайда осы әйелдер, отбасылық зорлық-зомбылық, баланың қауіпсіздігіне байланысты мәселе көтеріліп келеді. Ол мәселенің барлығы осы заңның аясында жүйелі негізде шешім таба бастады. Бір легі, бір пакеті 2022 жылғы заңдағы өзгерістер болды. Мен оған да бөлек тоқталғым келеді. Ол жерде әйел полицейлердің қызметті пилоттық негізде жүзеге асырыла бастады. Сонымен қатар жалпы енді жәбірленушінің өтініш арызынсыз ақта кәдімгідей көршілердің немесе видео айғақтар болса қарай алатындай мүмкіндіктер қарастырылды. Бұның барлығы бірінші пакет болған. Біздің өзгерістер пакетінде балалардың мысалы 16 жасқа толмаған азаматтарды жыныстық тиісу. Қазіргі таңда онлайн негізде балаларға осындай жыныстық тиісу мәселесі көп айтылып жатыр. Соған байланысты біз жазаны күшейттік. Бұл қоғамның сұранысы болды. Екінші мысалы автобустардан балаларды түсіріп кетіп, сол балалардың денсаулығына зиян келгені, немесе сол балалардың зорлық-зомбылыққа тап болған кейстері болды. Яғни біз осы автобустан балаларды түсіріп кетпеуге байланысты транспорт жаңа заңнамаларына өзгерістер енгіздік. Сонымен қатар үлкен мәселе, мысалы, агрессор сот шешімі тапқан кезде психологиялық көмек жасай алады. Енді сіз айтып отырған рисктер, бұл кадрлық қамтамасыз етуге байланысты рисктерді біз осы бір жылдан астам барлық үкімет мүшелерімен қарастырдық. Отбасын қолдау орталықтарының қаражаты мен кадрлық қамтамасыз етуіне байланысты. Оларға әкімшілік тұрғыдан кімге қарайды, құзырет кімде болады, оны толыққанды қарастырдық. Ол жерде тәуекел жоқ деп айтуға болады. Сонымен қатар үлкен мәселе мына балалардың қауіпсіздігіне байланысты болды. Мысалы,
тексеру мемлекеттік бақылау енгізген кезде ол ертең бизнес субъектілеріне қалай жүзеге асырылады деген мәселелер болды. Өйткені біраз лагерлер олар бизнес субъектілері жүзеге асырылады. Бірақ дегенмен біз балалардың денсаулығы, балалардың өмірі тұрған кезде бизнестің әлеуметтік жауапкершілігіне байланысты мәселелер қарастыруымыз қажет деген үлкен пайым келдік, үлкен талқылаулар болды. Агрессорлар үйден кеткен кезде, мысалы, бізде бірнеше ер азамат депутаттарымыз айтты, агрессорлар қайда кетеді? Агрессор қайда кетеді? Қаңғырып шығып кете ма? Не қылады деп, сондай бір жанашырлық танытты. Подъезде түней ма? Шын айтқанда, қазіргі таңда әйелдер ғой, жәбірленуші, мысалы, балалармен көпшілік жағдайда солай. Кетіп отыр ғой, олар туралы ешкім төркінге кететін еді баяғыда, олар ешкімге айтқан жоқ. Былай қарағанда осы жолы сондай жанашырлық байқалды да. Немесе отағасы институты қалай болады деген секілді жанашырлық нәрселер айтылды. Оның әр қайсының тәуекеліне байланысты жауап берілді. Енді жауап берілгенде енді қаражат қарастырылған, негізі отбасылық зорлық-зомбылыққа байланысты оларды болдырмау, негізгі мемлекеттік орталық әкенің отбасындағы рөлін төмендету риски бар, орган ретінде қазір мәдениет және ақпарат министрлігі негізі осы отбасылық саладағы негізгі идеологиялық орталық орган ретінде бекітілді. Сондықтан да олар қазір отбасын қолдауға байланысты үлкен концептуалды бағдарлама жасап жатыр. Сондықтан сіз айтып отырған стереотиптік, бәлкім ескірген дәстүрлі біздің тәуекелдеріміз былай қарағанда сол үлкен бағдарламаның аясында жүзеге асырылады. Я біз ұлт ретінде сақталуымыз қажет, я біз әкенің ролін, біз ер азаматтың ролін ешқандай түсіретін, оның құқығын қорғайтын ешқандай бір норма жоқ. Егер ер азаматтың да құқығы тапталатын болса, осы заңның аясында әйел азамат та жауапкершілікке тартылатын болады. Яғни бұл қоғамдағы әділеттілік принципін орнатуға, сонымен қатар қоғамдағы мынау заң мен тәртіптің алдындағы барлық азаматтардың тең екендігі, соны орнықтыруға байланысты мәселелердің аясындағы заң екендігін атап өткіміз келеді. Менің ойымша заң қабылданғаннан кейін әрине резонансты бір-екі оқиға болуы мүмкін, ұрып-соғуға байланысты, денсаулыққа қасақана жеңіл зиян келтіруге байланысты. Бірақ сол резонансты оқиғадан кейін қоғам түсінеді. Енді жұдырықпен қол алып жүгіру, әлдінің әлсізге әлімжеттік таныту дұрыс емес екендігі. Бұл енді бұрыннан дұрыс емес қой, бірақ заңнамалық тетіктер осындай екендігін түсінеді. Сондықтан да бұл заң жалпы біздің қоғамда барлық азаматтардың заңның алдындағы теңдігі, заңның тәртіптің алдындағы теңдігі принциптерін орнықтыруға жұмыс жасайтын заң. Қылмыстық құқық бұзушылық деген сөздің орысшасы уголовное преступление, правонарушение. Уголовное правонарушение аударылады. Яғни азаматта уголовное правонарушение деген біраз уақытқа дейін, егер біреуді ұрып соқса, іс болуы мүмкін, кейін жаңағы іс болмайды, ол сол жазасы қолданылады, бірақ ол іс оның да сесі. Яғни, анау айыппұлды төлеп құтылып кеткен сияқты болды, жазасы өтегеннен кейін жабылады деген сөз ба? Егер қылмыстық іс болса, онда ол оның да сесінде болады, ол ертең шектеулер өте көп болады. Шектеулер өте көп емес, ол тек қана мемлекеттік қызметке немесе сайлауға түсетін кезде, сайлау органдарына түсетін кезде және бізде арнаулы органдар бар, оның ішінде де ішкі органдардың ішінде мысалы қауіпсіздік арнаулы органдары бар, сол спецслужба, охрана, ұлттық ұлан секілді арнаулы органдарға жұмысқа тұратын кезде әрине бұл кедергі болуы мүмкін. Сондықтан да осындай кедергі тап болмас үшін бұл қылмыс емес, қылмыстық құқық бұзушылық деп квалификациялануы, ол біз енді жаңағыдай күштік органдармен бұған қатысты көп талқылаулар жасадық. Негізі осылай квалификациялауға осыған байланысты. Қай кезде болуы мүмкін? Егер бұл қайталанса, егер бұл аса қатігездікпен болса, ол егер жүйелі қайталанса, бірнеше адамдарға жасалса, бұл қасақана нақты аяусыз жасалса және ол кәдімгі жоспарланып жасалса, ұлт араздықты ұлтына, нәсіліне, жынысына байланысты сондай бір не қылса, кемсітушілікпен сондай қатты аяусыз жасайтын болса және қайталанатын болса, жүйелі қайталанатын болса, онда ол бұл енді тергеушілердің қолындағы шаруа ғой. Олар қандай квалификация береміз десе, соны бере салады. Сонымен қатар прокуратура, сондықтан сот шешімдері қарастырады. Екеуінің шекарасы өте жақын. Шын мәнінде. Ол сізге солай көрініп тұр. Ер азамат ретінде, сіз ер азамат ретінде тұрмыстық зорлық-зомбылыққа тап болмаған, жәбірленуші болмаған азаматтың пайымы ретінде айтып тұрсыз деп ойлаймын. Тергеушілер енді өздері істеді ғой. Шашын жұлып, басында шаш қалмағанша дейін шашын жұлып, оны кәдімгідей жүйелі бір жылға жуық көзін көгала қойдай көгертіп,
кәдімгідей ұрып соғып жүрген азаматтар менің ойымша олай ойламайды деп ойлаймын. А көзге көрініп тұрған жағдайда қылмыстық іс болуы мүмкін деп жатырсыз ба? Оны енді жоқ, ол қайталанатын болса және оны сот өздері шешім тапса. Түсінікті. Енді жақсы, тақырыптан соңғы бір сұрағымды қояйын. Қазір бұл сіздер жазған заңды қоғамдық резонанстың фонында салтанат заңы деп атап кетті, иә? Сіз олай аталуына қарсысыз ба? Жалпы енді менің ойымша бұл сәйкестік. Бізде талай салтанаттар қайтыс болғандығы белгілі. Бізде жылына жүздеген адамдар, әйелдер қайтыс болады тұрмыстық зорлық-зомбылықтан. Бірақ әрине кейде квалификация болмағандықтан ол тұрмыстық зорлық-зомбылықпен қайтыс болды деп статистикада тіркелмейді. Сондықтан да менің ойымша бұл жалпы ақ некесімен қатын бетін ашып, бүкіл дәстүрді сақтап, жаңағыдай кенет сәлем салып, бүкіл жағдайды жасап келіп, тұрмыста қайтыс болған әйелдердің статистикасын азайтатын заң болады деп ойлаймын. Бұл кез келген, осы 30 жылда қайтыс болған кез келген әйелдің атымен атауға болатын заң деп ойлаймын. Сіз Салтанат Нүкенованың осы заңның және отбасында зардап шеккен әйелдердің құқығын қорғалуының символы болуына қарсы емессіз ба? Менің ойымша ол сәйкестік. Жоқ, символын айналып кетті енді қоғамдық тұрғыда. Енді ол қоғамның шешімі, да? Мен қоғамдық шешіміне қарсы келіп, бұндай ой айта алмаймын, бірақ дегенмен басты мәселе әйел зорлық көрмеу керек, әйел қорлық көрмеу керек, әйел жұмысқа тұрған кезде оған харасмент жасалмау керек. Жалпы әйел құқығы, ол адамның құқығы. Әйел де осы адамның баласы. Сондықтан да оған барлық құқығы мен бостандығына қатысты құндылықтар жүзеге асырылу керек. Бүкіл ауыр жұмысты әйел жасайды. Біз тек қана ұрпақтың жалғастырушы, осы отбасымыздың жалғастырушысы ер бала деп оның бетіне қарап, соған тілегін тілеуден кетуіміз қажет. Қыз баласы да елдің отбасының бір тең негіздегі мүшесі, осы елдің мүшесі екендігі деген сондай бір нақты жаңа мәдени құндылық пайда болу керек деп ойлаймын. Рахмет, Жұлдыз ханым, келіп аргументтермен барлық сұрағымызға жауап бергеніңізге. Амандықта болайық. Енді заңның қабылдануын күтейік, одан кейінгі қоғамның реакциясын күтейік, барлығын уақыт көрсететін шығар. Бұл Абай Лайф YouTube арнасы, каналға жазылуды ұмытпаңыз. Осы сұхбатқа байланысты өзіңіздің комментарийіңізді, пікіріңізді міндетті түрде қалдырып кетіңіз.